Назарларыңызда бірінші қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы студияда Мирамгүл Салқынбаева. Армысыздар. Күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Жаңа жылдан бастап Қарағандының 32 мыңға жуық тұрғынның жалақысы 1,5 есеге өсет. Бұл туралы облыс әкімі елбасы жолдауын талқылағанда мәлімдеді. Қарағанды облысы әкімінің жауапты тұлғаларға жасаған қатаң сөгісінен кейін құрылысы тұралап қалған көпір салынып аяқталды. Жасұлан республикалық әскери мектебіне ұландарды қабылдау рәсімі өтті. Жаңа жылдан бастап Қарағандының 32 мыңға жуық тұрғынның жалақысы 1,5 есеге өсет. Бұл мақсатқа өңірге 2 миллиард теңге ақша бөлу көзделіп отыр. Ал өнемі қағазға көміліп, әкімшілік жұмыстарға жегілетін ұстаздардың қызметі 2 есеге жеңілдетіледі. Президент жолдауындағы міндеттердің қалай атқарылып жатқанын Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов жіпке тізгендей баяндап берді. Жол картасы 2020 бағдарламасын іске асыруға соңғы 8 жылдың ішінде 17 миллиард теңге бөлінді деген әкім, кәсіпкерлерді қолдауға ерекше көңіл бөлу керектігін айтады. Үкіметтің қолдауына ие болған 1,5 мың кәсіпкердің арқасында қазына 24 миллиард теңгеге ұлғайды. 20 мыңнан астам жаңа жұмыс орындары пайда болып, 168 миллиард теңге жұмсалды. Тіпті Ерлан Қошанов мемлекеттік бағдарламаны жүзеге асыру жоспарын 2025 жылға дейін шегеру тапсырды. Көздегені инвестиция қорын жыл сайын 30 миллиард теңгеге ұлғайтып, жаңа жұмыс орындарды құру көрінеді. Бұның барлығы көлеңкелі экономиканың деңгейін түсіру үшін жасалып жатыр. Біздің басты міндетіміз көлеңкелі экономиканың деңгейін 40%-ға төмендетіп, жаңа жұмыс орындарын ашу болып табылады. Сондай ақ шенеуніктерді еңбек ақы мәселесі де алаңдатып отыр. Сондықтан ұзаққа бармай қаңтар айының бірінен бастап өңірдегі 35 мың адамның жалақысы көтерілмек. Оның үстіне 25 мың мемлекеттік қызметкердің айлығы 1,5 есеге өсетін болады. Жуырда осы мақсатқа 2 миллиард теңгедей ақша бөлінеді екен. Адамдардың жалақысын көтеру үшін қосымша қаражат бөлінеді. Оны сәтті пайдалана отырып, ірі компаниялардың басшыларына елбасы жолдауын қолдауға шақырамын. Өйткені бұл біздің ортақ міндетіміз. Ал қағаздан бас көтермейтін ұстаздардың жұмысы бұдан былай жеңілдейтін болады. Елбасы жолдауын талқылауға жиналған қатысушылар өз кезегінде бұл бастамалар жас мамандарды жұмысқа жұмылдыруға септігін тигізеді деп отыр. Дегенмен де бұл енді мұғалім мәртебесі туралы заң, ол жалпы Қазақстандағы осыған дейінгі көптен бір көкейімізде жүрген үлкен сұраққа жауап берді. Мұғалімдер, енді мұғалімдік педагог мамандар мектепке білім беру ұяларына қайтып келуге жақсы жол ашылады деп есептеймін. Сондай ақ облыс әкімі Ерлан Қошанов өңірдегі кәсіпкерлердің төленбеген салығының көлемі 3 миллиард теңгеге жеткенін атап өтті. Бұл мәселені шешу үшін аймақта салықтық рақымшылық жүргізілетін болады. Бірақ бұл игілікке тек берешектің негізгі соммасын төлеген бизнесмендер ғана ілігеді екен. Өңір басшысы президент жолдауына қатысты тапсырмалар орындалатын болса, кәсіпкерлерге жаңа мүмкіндіктердің берілетініне сенімді. Мирамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин. Бірінші Қарағанды телеарнасы. Жайрем кентіндегі ауруханаға жаңа құрылғылар орнатылуда. Науқастың дертін анықтап емдейтін заманауи қондырғылар Жайрем кен байту комбинатының демеушілігімен сатып алынған. Ал биыл ауруханаға Кассин кәсіпорны 240 миллион теңге бөлген екен. Жайремдегі аурухана кенбайту кәсіпорнымен өткен жылы меморандумға отырған. Онда 72 миллион теңге бөлініп, күрделі жөндеу жұмыстар жүргізілген. Оған қоса 92 миллион теңгеге медициналық құрал жабдықтар алынған. Сонымен қатар маман жетіспеушілігі жолға қойылып, 2 жылда 10 дәрігер жаңадан келіпті. Оның барлығы да тұрғын үй мен тұрмыстық техника жиһаздарымен қамтылды. Бұл мамандарға Кассин комбинаты айлығына қосымша 100-130 мың теңгеден төлейді. Жыл соңына дейін тағы да 4 дәрігер келеді деп күтілуде. Облыс әкімі Ерлан Қошанов кәсіпорын мен аурухананың бірлесіп атқарған жұмыстарын өзге ауылдарға да енгізу керек екендігін атап өтті. Доплату делают вашим молодым врачам. Я до 200 тысяч, по-моему, они доплачивают. Доплачивают 200 с чем-то тысяч. Это, по-моему, нигде такого нету. По области. Поэтому в этом году план 7 ключевых врачов. Еще проект уже привез. Сейчас до конца года еще 4 врача приедут. Это надо теперь повсеместно, где
наши градообразующие компании, чтобы также вот на примере Жаремского ГОКа занимались. Ну вот Каражал у нас на очереди. Вот с ними надо везде. Жергілікті аурухана 1980 жылы тұрғызылған, онда бүгінде 164 маман еңбек етеді. Атап айтқанда 14 жоғары санатты дәрігер және 150 орта санаттағы маман бар. Ауруханада емделушілерді амбулаториялық емхана деңгейінде терапевт, педиатрлар қарайды. Медицина мекемесінде бір ауысымда 200 адам емделеді. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Белгілі жазушы, қоғам қайраткері Шерхан Мұртаза 86 жасқа қараған шағында ауыр науқастан қайтыс болды. Қайраткер тұлға қазанның 9-ында шамамен сағат 18:30-да Алматы қаласындағы үйінде бақиғаттанған. Шерхан Мұртаза 1932 жылы Жамбыл облысының Жуалы ауданында дүниеге келген. Журналист жазушы «Лениншіл жас» газеті, жазушы баспасымен «Жалын альманахы», «Жылдыз журналы», «Қазақ әдебиеті» газеті мен «Егемен Қазақстан» газеті сияқты басылымдардың бас редакторы болды. Еліміздің мемлекеттік телерадио компаниясының төрағасы және Қазақстан жазушылар одағы басқармасында жоғары қызметтер атқарды. Шерханаға мәжіліс депутаты болып жүргенде елбасының өзіне де өзекті мәселелер тікелей жеткізді. Халыққа пайдалы заңдардың қабылдануына ықпал жасады. Билікте келген сіздіктерді де жасқанбай айтты. Шерхан кешегі әлихандардың, ахметтердің соңғы тұяғы Бауыржан Момышұлының тірі көзі еді. Қазақ руханиятындағы оның еңбегін бір ауыз айтып жеткізу мүмкін емес. Ол кісі «Маған да шапағат» деген «Адам ата хауына» деген кітабын оқып, ол туралы «Социалист Қазақстанға ақсұңқарлы ақын» деп сүйінші сұрап жазып еді. Шерхан Мұртаза журналистің жегені жантақ арқалаған алтын деп, еліміздегі тілшілердің беделінің қалыптасуына да үлкен үлес қосты. Біркем дүние деген атпен қоғамдағы өткір мәселелерді баспасөз беттерінде қозғады. Жазушы әр жылдары «Қызыл жебе», «Ай мен Айша» романдары мен көп деген әңгімелер жазып, кітаптары жарық көрді. Әріптес ағасына арнап ақын Серік Ақсұңқарлы «Арыстан» деген жоқтау жазған екен. Бөріден бөрінің байрағынан ата жау сескенетін айбарынан, жасының отылаулап тұрушы еді шағылған күнге алтын айдарынан, қош қара орманымның арыстаны, алаштың қай жауымен алыспады, келмеске ода кетіп енді бізге заманы арыстанның алыстады, қоян да түлкіденді би болады, біздің би сол не айтса иланады. Арыстан гүрілдейді түсімізде ол бізді итпен құсқа қимағаны, көз жасы омырауда тарамдалған, әкеңде қалған өстіп анан қалған, алаштың арыстары кеткен кезде осындай алмағайып заман болған, заманы арыстардың арыстады, жағымыз қолда тұрмақ қарысқала, қарарман қалды бізде көңіленіп қайтейін, жоқ қой бірақ арыстаны. Қайраткер тұлға қазанның 11 күні Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік драма театрынан ақтық сапарға шығарылады. Кеңсай зиратына жерленеді деп күтілуде. 1-ші Қарағанды телеарнасының ұжымы да Шерхан Мұртазаның туысқандары мен жақындарының қайғысына ортақтасып көңіл айтады. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының әкімі саяжай иелеріне берген уәдесін орындады. Еске сала кетсек, осыдан екі апта бұрын Ерлан Қошанов шала салынған көпірдің құрылысына жауапты тұлғаларға қатаң сөгіс жариялаған болатын. Бұл жағдайдан кейін шенеуніктер Жапа Тармағай Федоров жол өткелін толықтай қалыпқа келтірді. Толығырақ тілші әңгімелейді. Облыс басшысы Ерлан Қошанов бұл өткел қалпына келтіріледі деп тұрғындарға сөз берген еді. Бүгінде берген уәденің арқасында саяжай иелері жаңа көпірге қол жеткізді. Билік өкілдерінің сөзінше көпірді жөндеуге арнайы бюджеттен қаржы бөлінбеген. Құрылысқа қолданылған құралдар бұрынғы теплотранзит кәсіпорнында қолданылған темір құбырлар екен. Мамандар бұл көпір көктемгі тасқынға да шыдайтындығын тілге тиек етті. Поручение акима Карагандинской области. Қарағанды облысының әкімінің бұйрығымен біз саяжайларға өтетін көпірге жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Соқыр өзенінің үстіне салынған көпірге екі қатар құбыр төселді. Сонымен қатар тұрғындардың қауіпсіздігі үшін өтпелдің жан-жағына темір қоршаулар орнатылды. Көпірдің автокөлік жүретін бөлігімен қатар жаяу жүргіншілерге арналған бөлігі де бар. Осы уақытқа дейін ескі өткелмен өтіп жүрген Бұқара халық жаңа көпірге қол жеткізгендеріне дән риза. Тіпті тұрғындар облыс басшысына алғыстарын да жеткізді.
Что я хотела бы сказать? Большое спасибо за мост, который в этом году... Ең алдымен аймақ башысына алғысынды жеткізгін келеді. Бізге осылай көңіл бөліп, саяжайға өтетін көпірді жөндеп берген үшін. Бұрғы өткел өте төмен әрі нашар болатын. Жылда көктемде оны су шайып кететін. Ал мына көпір биік әрі қауіпсіз. Тіпті арнайы жаяу жүргіншілерге арналған бөлігі де бар. Бұл аймақтан Соқыр өзені ағып өтетін көрінеді. Аталған су арнасын тазалау үшін мемлекеттен 109 миллион теңге бөлінген. Қарағанды облыстық табиғи ресурстар басқармасының қызметкерлерінің сөзінше өзенді тазалау жұмыстары осы аптаның соңында басталады. Жоба бойынша осы өзеннің 5-7 километр арнасы тазаланады. Ағаш, ескі өскен өсімдік шөп, шөп өзен арнасын ағатын арнасына кедергі болатын заттардың бәрі тазартылатын болады. Бұл жұмыстар әдейі осы күзгі және қысқы мерзімге жобаланып отыр. Өйткені жер қатып, өзеннің асты қатқан кезде ағаштарды техникамен тазалау оңайға түсетті. Сондықтан осындай мерзімге қойылып отыр. Соқыр өзенін тазалау жұмыстары жылдың екі мезгілінде жүзеге аспақ. Күз айларындағы жұмысқа бюджеттен 25 миллион теңге бөлінген. Сондай ақ техникалық құжаттамаға сәйкес су арнасын тазалауға 30-ға тарта техника мен 20 адам жұмылдырылады деп жоспарланып отыр. Айдар Дәренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда денсаулық сақтау мекемелерін цифрландыру үрдісі қарқынды дамып келеді. Мәселен, облыстық кардиохирургия орталығында ситуациялық орталық жұмыс істейді. Аталмыш орталық науқастың осы күнге дейінгі қандай емдеу шараларын алғанын қадағалауға мүмкіндік береді. Ситуациялық орталықтың ашылуы медицина саласындағы жетістіктердің бірі деп айтуға болады. Өйткені оның сапалы медициналық көмек көрсетуге ықпалы зор. Мұнда облыс бойынша науқастардың осы уақытқа дейінгі емдеу жұмыстарының барлық жазбалары сақталған. Алғашқы медициналық көмек көрсетуден бастап, жедел жәрдем, стационарлық және амбулаториялық емдеуге дейінгі ақпаратты қамтиды. Бұрындары амбулаториялық картаны алу үшін кезек күтіп, көптеген құжат жинау қажет болса, қазіргі уақытта компьютердің көмегімен науқасқа сапалы ем жұмыс старын жүргізуге мүмкіндік береді, дейді Назира Базарова. Бұл мониторинг жұмысы сапалы қызмет көрсетуге өте ыңғайлы. Науқасқа сапалы әрі жақсы ем жұмыстарын жүргізу үшін амбулаториялық карточка ауру тарихын сұрайтын едік. Ал қазір ақпараттық технология осы цифрландыру жұмыстары нәтижесінде науқастың осы уақытқа дейінгі емдеу жұмыстарын онлайн режимде бақылап қадағалап отырамыз. Денсаулық сақтау саласында цифрландыру жұмысы сапалы қызмет көрсетуге қолайлы болып табылады. Арнайы Дамумет мобильді қосымшасы арқылы науқастар дәрігердің қабылдауына жазылып, емханаға тіркеле алады. Ондағы басты мақсат тұрғындарға сапалы әрі жедел медициналық көмек көрсету. Қазіргі таңда онлайн режимдегі бақылау, тіркелу жұмыстары дәрігер мен науқасқа өте ыңғайлы. Шолпан Амантай, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық тарихи өлкетану музейінде арқайым қалалар мекені кеңістік және суреттер атты халықаралық фотокөрме жұмысын бастады. Шараның мақсаты қала тұрғындарын оңтүстік Орал және үнді еуропалық өркениеттің феноменімен, сондай ақ Андрон мәдениетінің тарихымен таныстыру. Фотокөрме арқайым қалашығының табылғанына 30 жыл толуына және профессор-археолог Геннадий Борисовичтің 80 жылдығына орай ұйымдастырылған. Геннадий Борисович арқайым мекенінде алғаш қазба жұмыстарын жүргізіп, тарихи орынның ашылуына себепкер болған адам. Қазіргі таңда арқайым ескерткіштері әлемге танымал мәдени мұра нысанына айналды. Көрме қонақтарына археологиялық қазба жұмыстарының түрлі кезеңдегі суреттері, өңірдің қазіргі далалық жағдайы және жабайы табиғаты бейнеленген 50-ге тарта фотосурет ұсынылды. Тамашалауға келген көпшілік көрермен фотографтың жұмыстарына шынайы, сапалы, өміршең туындылар деп баға берді. Салтанатты шара барысында фотосуреттер авторы Юрий Зуйковке облыстық мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасының атынан алғыс хат табысталды. Бұл фото көрме 2016 жылдан бастап өткізіліп келеді. Ресей Федерациясы бойынша 12 қалада ұйымдастырылса, бүгінде Қазақстанның Алматы және Қарағанды қалаларында жалғасын тауып отыр. Мен өзім 2011 жылы арнайы арқайым қалашығына барып зерттеген болатынмын. Бұл фото көрмеде қойылып отырған суреттердің басым көпшілігі сол кезде жасалған дүниелер.
Екі дүркін кеңес одағының батыры Талғат Бигелдинов атындағы қаламыздағы Жасулан республикалық әскери мектебіне ұландарды қабылдау рәсімі өтті. Саптық алаңда 210 болашақ сарбас қалыптасқан дәстүр бойынша барлық ережені сақтай отыра. Ұлан деген атақты абыроймен алып жүретіндеріне салтанатты түрде ант етті. Жасылан республикалық әскери мектебі еліміздің қарулы күштері саласына қызмет етуді мақсат еткен жеткішектерді тәрбелеуде өзіндік орны бар білім ошағы. Онда ант қабылдау ел қорғаушы әскерилер үшін маңызды салтанат. Бұл рәсімге Астана өңірлік қолбасшылығының командирі генерал-майор Әділбек Дулат Темірғалиұлы, Қазақстан республикасы қарулы күштерінің ардагерлері, интернационалист жауынгерлер мен ата-аналар қатысты. Биыл түскен балаларымыз мінекей ант қабылдауда. Олар өздерінің әскери борышын, алдағы әскери міндеттерін сезінуде бұл іс-шараның маңызы өте зор. Өңіріміздегі республикалық әскери мектеп барлық қажетті құралдармен жабдықталған. Білім беру жүйесімен қатар заманауи оқу материалдық базасы да жоғары жетілдірілген. Қазіргі таңда мектепте 354 өрендер әскери білімдерін шыңдауда. Өз кезеңінде ант қабылдаушылар қорғаныс министрлігінің басшылығы мен ұстаздарына алғыстарын білдіріп, тәуелсіз Қазақстанның жас отан қорғаушылар ретінде артқан сенімді ақтайтындықтарын айтты. Отаныма қызмет етуді жөн көрдім. Осы мектепте оқып, әскери киім жүргенімді мақтан етемін. Осы мектеп бір ай ішінде сапта жүрді, және де командирлердің бұйрықтарын орындауды, әскери өмірге бір ай ішінде толықтай үйрендімді айта аламын. Рәсім соңында жиналған жұртшылық ұлттық әскери патриоттық орталығының қызметкерлері дайындаған жауынгерлік самбо тәсілдерін тамашалады. Ант қабылдаған жас сарбаздар шара барысында сапта жүру тәртібінде көрсетті. Сондай-ақ жиналған қауым мүшелері ұландарға табыс тілеп, ақ тілектерін арнады. Әсем Ғажыбек, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.